Кез келген той жиындарыңызда хит болатын салатты жасаймыз. Міндетті түрде сақтап алып жасап көріңіздер. Құрамы өте қарапайым. Ең бастысы дәмі деген ауыздарыңыздан кетпейтін болады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Отбасыларыңызға және келген қонақтарыңызға қатты ұнайтын болады. Негізі толық рецепт бойынша жасасаңыздар, сіздерде 6 тарелка шығады. Менің тарелкам үлкен болған соң, яғни 4 тарелкаға салдым. Ең алдымен огурцымызды жақсылап ұзынша соломка етіп турап аламыз. Қайнаған ет және де жұмыртқамызды да турап алдық. Дәл осылай соломка ретінде. Қалауларыңызша сіздер салатный листья қоссаңыздар болады. Мен бірақ тек қана укроп пен петрушканы қостым. Осылай барлығын соломка етіп турап, ыдысымызға саламыз. Үстіне кукуруз бен горох, дәміне қарай тұзымызды және де укроп, петрушка, зеленді саламыз. Және де майонезімізді салып, жақсылап тұрып араластырамыз. Төменге қанша грамм кетеді барлығын жазамын. Дәл осы рецептпен жасасаңыздар, сіздерде 6 тарелка, яғни шығатын болады. Міндетті түрде жасап көріңіздер, жақындарыңызды, келген қонақтарыңызды дәл осы салатпен таң қалдырсаңыздар болады. Ас болсын баршаларыңыз.